24 арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Жамбыл облысында батыс Еуропа, батыс Қытай автомагистраль жөнделеді. Оған республикалық бюджеттен 1,9 миллиардқа жуық теңге бөлінді. Күре жолдың Алматы, Ташкент, Термез бағытындағы бөлігі тозып, көпірлердің сапасы нашарлаған. Ол қозғалыс қауіпсіздігіне кері әсерін тигізіп отыр. Мамандар оны көлік нөпірінің артуымен байланыстырып отыр. Бүгінгі күні облыс арқылы тәулігіне 9 мыңға тарта көлік өтеді. Оның 60% ауыр жүк тасымалдайтын транзиттік машиналар. Қазір халықаралық жолдағы үздіксіз қозғалысты қамтамасыз ету мақсатында Малдыбай өткеліндегі көпір жабындысын жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда 3 көпірді соғып жатыр. Бұл көпірлердің қауіпсіздікке байланысты жүруі қазіргі таңда нашарлағасын, соған орташа жөндеу жүргізіп, жұмыстар атқарылып жатыр. Кезінде 2009-2015 жылдар осы жол батыс Еуропа, батыс Қытай соғылған кезде, ол кезде 6,5-7 мыңға жуық машина жүретін еді. Қазіргі таңда тәулігіне 1600-1800 машина көбейді. Атырауда Жайық өзенінің жағасы абаттандырылып жатыр. 30 жылдан астам уақыттан бері жөндеу көрмей, жиегі жарқабаққа айналған өзен жағасы енді көпшілік демалатын көрікті орынға айналады. Құрылыс жұмыстарының алғашқы кезеңінде өзен жағасының 2 шақырымға жуық аумағы ретке келтіріледі. Мұнда су бұрқақтары, балаларға арналған ойын және спорт алаңдары, суға шомылатын жағажайлар салынады. Бір жылдан кейін бұл көркейіп, кісі қызығатындай болып өзгереді дейді мамандар. Демек, Атырау жұрты Жайық жағасында жаппай демалатын кезде алыс емес. Қазір үш учаскенің общий ұзындығы 1861 метр. Әр учаскеде 3 бригададан істейді, 120 адамдай 3 учаскеде жұмыс істеп жатыр қазір. Келесі 20 жылы апрель айында тапсыруға жоспарлап жатырмыз қазір. Ал Павлодар қаласының орталық жағажайындағы жаңа учаскелердің құрылысы аяқталуға жақын. 1,5 миллиард теңгенің ірі инфрақұрылымдық жобасы мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жүзеге асырылуда. Нысан халық игілігіне жазда берілмек. Қазіргі уақытта Ақсу қаласында жағажай құрылысы қызу жүруде. Ертістің көркіне әр берген нысандар туралы Ақмарал Есімханова тарқатады. Өзенің жағасын бекіту, ретке келтіру күрделі іс. Мамандардың арнайы біліктілігі болуы шарт. Қазіргі уақытта жалпы ұзындығы 1200 метр болатын қос учаске абаттандырылып жатыр. Жұмыс белгіленген кестеден бұрын басталды. Басты мақсат әрі қарай жұмыс істей беру, қаланың көркеюіне үлесімізді қосу. Бұл біздің болашақ балаларымыздың келіп демалып жүретін орындары болады. Мамандар алдымен гидрологиялық және геологиялық зерттеу жүргізіп, өзеннің жағасын бекітті. Жағалау теміржол көпірінен бастап, қала орталығына дейін созылмақ. Кеңес дәуірінде осындай нысан болмаған. Жұмыс күрделі болса да, жоспарымызды іске асырдық. Өзен жағасында Қазқонақ палеонтологиялық ескерткіші орналасқан. Бірегей табиғи нысан ашық аспан астындағы музейге айналып, туристік орын болмақ. Жағалаудың, өздеріңіз білесіздер, мына Ертістің мына шайып келе жатқан осы оң жақтың Ертістің. Сондықтан бұған көптен мына инженерлік құжаттар, инженерлік шешімдер қабылданып, проектіні біздің осы мамандар осында істеді. Ертіс жағалауының тарихын бірнеше кезеңге бөлуге болады. Өзен вокзалынан орталық жағажайға дейінгі аумақ өткен ғасырдың ортасында салынды. Тағы бір шағын учаскесі 90 жылдары бой көтерді. Ал қалған жерлер бүгінгі күннің еншісіндегі нысандар. Айта кетейік, қазіргі таңда негізгі құрылыс учаскесінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Осылайша Павлодар қаласының орталық жағалауы еліміздегі ең әдемі әрі ең ұзын демалыс орындарының біріне айналмақ. Орталық жағалау металлургтер мен энергетиктер шаһарында да бой көтерді. Етісті бойлаған Ақсу қаласында шағын амфитеатр салынып, толыққанды демалыс орны пайда болды. Жобаны іске асыруға 400 миллион теңге бөлінді. Это великое украшение города. Қаламыз құлпыра түсті. Тұрғындар атынан құрылысшыларға алғыс айтамын. Жағалаудың жаңа учаскелерін бекітуге габионды тастың 25 мың тоннасы мен банкетті тастың 32 мың тоннасы жұмсалды. Алдағы уақытта бұл жерге шамдар, ыңғайлы орындықтар мен шағын формалар орнатылмақ. Нәтижесінде орталық жағалаудың жалпы ұзындығы 5,5 шақырымға жетпек. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысы.
Жақын күндері Райымбек аудандағы Сүмбе ауылында балаларға арналған ойын алаңы пайдалануға беріледі. Бұндай игі іске ауылдың 1983 жылы дүниеге келген азаматтары ұйытқы болып отыр. Сыныптастар ерте көктемнен қаражат жинап, әткеншек пен сырғанақтың бірнеше түрін сатып әкелген. Қазір оларды орнатып, қоршауын жасап жатыр. 25 мамырда мектеп түлектерінің кездесуі кезінде салтанатты түрде ашып жерлестеріне тарту етпекші. Осылайша тайғұлындай тебісіп қатар өскен құрдастар туған жерге туымды тік акциясына өз үлесін қоспақ. Жастар жылы дегеннен кейін осы ауылға деген сыйымыз болсын деді. Ұрпақтан ұрпаққа қалатын осы ауыл жастарына деген, балаларына деген басқа нәрсемен ойнамай, осындай жақсы бір немен ойнасын деп қойып жатырмыз. Кәсіпкерлік үлкен ағамыз бар. Сол кісі үлкен 5 миллионға құны тұратын ауылымызға кіреберіс қақпаса берген. Сонымен қатар 96 түлектеріміз көше шамдарының ой өрнектерін әрлеу жұмыстарын жалғасуда. Және де бүгінгі күні жастарымыз көптеген тағы да жобалары бар, алдағы уақытта оны ашатын боламыз. Йеменде хусит бүлікшілері Хадейда порты мен Салифа және Рас-Иса теңіз айлағынан өз күштерін шығара бастады. Атысты тоқтату процесі Біріккен ұлттар ұйымының бақылаушылар аралының қадағалауымен жүзеге асырылуда. Әзірге шара қалыпты жағдайда өтуде. Айта кетейік, өткен жылдың 1990 айында президент Абд Раббу Мансур Хади үкіметі мен хусит бүлікшілерінің делегациясы Швецияда келіссөз өткізіп, Хадейда мен тағы бірнеше қаладағы әскери қимылдарды тоқтату туралы келісімге келген. Уағдаластыққа сәйкес хуситтер бұл шаһарлардан өз жасақтарын алып кету тиіс болатын. Бірақ келісім бірнеше рет бұзылып, бүлікшілер бұл порттардан шығудан бас тартып келген еді. Ливияда генерал Халифа Хафтар Сирт қаласын шабуылдауға дайындалып жатыр. Триполиден 500 шақырымдай жерде орналасқан шаһарға қарай жасақтар аттандырылған. Хафтардың мақсаты Фаиз Сарадж үкіметінің қолындағы Сиртті бақылауына алып, Месурата шаһары арқылы Триполиге қарай жаңа майдан ашу. Еске сала кетейік, генерал Хафтар сәуірдің бас кезінде Триполидегі Сарадж үкіметіне қарсы шабуылды бастаған еді. Бірақ шаһарды ала алмады. Ал Сирт қаласы Ливияның бұрынғы басшысы Муаммар Каддафидің туған жері. 2011 жылы шайқас кезінде шаһар тасталқаны шыққан. Ал 2015 жылы оны Ирак және Левант лаңкестік ұйымы жаулап алып, қала қарулы топтардан 2016 жылдың 1990 айында ғана азат етілген еді. Қазақстан мен Оңтүстік Корея цифрландыру тәжірибесімен алмасты. Министрлік пен әкімдік қызметкерлері таңғы самал елінде өткен семинарға қатысты. 5 күндік шараны Астанадағы мемлекеттік қызмет саласындағы өңірлік хаб ұйымдастырды. Семинарға қатысқан тілшіміз Владислав Цой тарқатады. Қазақстандық мемлекеттік қызметкерлер Оңтүстік Кореялық әріптестерімен тәжірибе алмасу үшін таңғы самал еліне келді. Семинар жұмысына қатысып, білімдерін жетілдірді. Қамталған тақырып цифрландыру саласы. Оңтүстік Корея осы бағытта біршама озық тұр. Электрондық үкіметті даму көрсеткіші жағынан әлемде екінші орында тұр. Қазақстан 33-ші орында. Ал өткен айда оңтүстік кореялықтар 5G байланысты пайдалануға мүмкіндік алды. Оның бір артықшылығы қашықтан медициналық оталар санын арттыруға болады. Қазақстанның жер аумағы үлкен, сондықтан өңірлерде білікті дәрігерлер жетіспеуі мүмкін. Корея Республикасы көлемі жағынан шағын болса да, дәл сондай мәселе туындайды. Алыстағы өңірлерде сауатты дәрігерлер тапшы. Сондықтан біз 5G технологиясын пайдаланып, қашықтан операция жасаймыз. Халықаралық әуежайында биыл биометриялық бет әлпетті таңу технологиясы енгізілген. Ол ұшаққа төлқұжат және отырғызу талонсыз мінуге мүмкіндік береді. Жергілікті мамандар қазақстандық әріптестерін осы және басқа да тың технологиялық жетістіктерімен таныстырды. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында кейбір ақылды технологиялар осы жылда енгізіледі. Көлік санына кептеліске байланысты жұмыс істейтін ақылды көше қиылыстарымыз бар. Автобустар қай уақытта келеді, соны хабарлайтын ақылды аялдамаларымыз бар. Сондықтан Smart City жобасының енгізілуі іс жүзінде барлық қалаларымызда басталды.
Қазақстан электрондық үкіметі оңтүстік Корея моделі арқылы дамыды. Ол құпия емес. Екі мемлекет арасындағы ынтымақтастық одан әрі жалғасады. Жақында өткен екі ел президенттерінің келіссөздер қорытындысы бойынша Нұр-Сұлтанда Қазақ-Корей халықаралық IT орталығы ашылады. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Сингапур тұрғындары ерекше табиғи құбылыстың куәгері болды. Шахардың іскер ауданына жақын теңізде су құйынға айналып көтерілді. Айдында 15-20 минуттай шыр айналған алып иірім жағаға жеткенде жоғалып, қалаға нөсер құйылық берді. Ауарайын болжаушылар бұл дауыл емес, жауын кезінде құйынның энергиясымен судың көкке көтерілуінен пайда болатын табиғи құбылыс. Ол теңіздегі найзағаймен байланысты дейді. Ал Сингапурде жыл сайын осындай 2-3 құбылыс тіркеледі екен. Бүгін дүниежүзілік медбикелер күні 1971 жылдан әлем бойынша дәстүрлі түрде дәл осы күні аталып өтеді. Мейірімділік пен жылылықтың символын айналып, игілікті мамандық иесі атанған мейірбике ісі қашанда құрметке лайық. Осындай мамандардың бірі Нұр-Сұлтан қалалық 5-ші емхананың бас мейірбикесі Гүлзи Әбенова. Ақ халатты маманмен тілшіміз Айнұр Қуатқызы сұхбаттасып қайтты. Гүлзи Әбенованы ақалатсыз елестету мүмкін емес. Себебі денсаулық сақтау саласына табжылмай тер төгіп, еңбегімен елдің ыстық ықыласына бөлінгеніне 30 жылдан асыпты. Бүгінде елордадағы емханалардың бірінде бас медбике болып істейді. Гиппократ антын қабылдап, міндетін мінсіз атқарып жүрген саха маман. Қазіргі жас мамандарға ізденуден жалықпау керек деп кеңес береді. Тек қана колледждің білімі аз болады. Вообще медбикелерін, дәрігерлерін біздің өзіміз сондай профессиян бойынша өмір бақи оқу керек. Оқымасаң артта қалып қоясың. Қазіргі тем более век электроники дейді ғой, век информации дейді. Сол қазіргі уақытта көп оқу керек. Бүгінде елімізде мейірбикесін дамыту үшін ауқымды шаралар қолға алынған. Сәйкесінше медбике тек дәрігер бұйрығын орындаушы ғана емес, терең білімді маман саналады. Бұрындары орта біліммен шектелсе, қазір медбике ісінің магистрі, PhD докторы санатына дейін оқуын жалғастыруға мүмкіндік бар. Біздің уақытымызда ондай мүмкіншіліктер болған жоқ, қазіргі жастарда мүмкіншіліктер көп. Осыдан мысалы 15 жыл бұрын медбикелер тек орта білімді, арнайы орта білімін бітірген орта буындағы медициналық қызметкерлер болса, қазіргі таңда мысалы медбикелер жоғары бакалавр білімін алып, одан ары қарай магистратура, аспирантура, докторантурада бітіріп, ғылыми жұмыстарда жасауға болады. Жалпы еліміз бойынша қазір 175 мыңнан астам медбике қызмет етеді. Олар дәрігерлердің жүктемесін азайтып, жұмысын сапалы атқаруына септігін тигізіп келеді. Науқасты қабылдағаннан бастап, оны емдеу барысындағы барлық күйбеңтірліктің бел ортасында жүретін мейірбикелер еңбегі қоғам алдында қашанда бағалы екені сөзсіз. Айнұр Қуатқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 арнасы қосулы болсын. Жаңалық күтіңіздер.